Түстен кейін президент өңірдің қоғам және зиялы қауым өкілдерімен кездесті. Аймақтағы жиын-терін науқанының аяқалысына оң баға берген Нұрсұлтан Назарбаев жергілікті дихандарға саралтында аяғына дейін шашауын шығармай жинап алуды тапсырды. Бұдан бөлек өңірдегі жолдардың жағдайына жеке тоқталды. Тәуелсіздігіміздің 25 жыл ішінде елімізде сапалы жолдар төселіп, білім беруге, медицинаны нығайтуға, ұлт денсаулығын жақсартуға ерекше көңіл бөлініп келеді. Осының барлығы халық үшін жасалып отырған игі істер, деді мемлекет басшысы. Быстро сделали аэропорт. Когда я сказал, я в этом году должен быть в Петропавловске. Какая красивая дорога. Такого еще здесь не было. По таким дорогам петропавловцы и казахстанцы не ездили. Даже радость, да, такая? Красивая. Сейчас я встретился с хлеборобами. Ну, просто счастье смотреть на такой хлеб и на такую уборку. Мощные комбайны, люди в настроении. Урожай у нас 25-30 центнеров, но это хорошее поле поры, конечно, но в среднем небывалый урожай. 5 миллионов 600 тысяч – это рекордные цифры. Так что я с этим тоже всех вас поздравляю, потому что Северный Казахстан – это прежде всего житница. Құрметті аса қадірлі елбасы, біз қазақстандық кәсіпкерлер сіздің алдыңызда әрқашанда қарыздармыз. Себебі біз сіздің қамқорлығыңызбенен аяғымызға нық тұрып келе жатырмыз. Сіздің белгілеп берген бағдарламаларыңызбенен, белгілеп берген бағыттарыңыз бойынша елменен қызмет жасап, жұмыс жасап келатырмыз. Мен Қазтехмаш кәсіпорын басқарам. Жаңа сіз егіс алқабында көрген комбайндар біздің отандық өнімдер. Все эти 25 лет независимости страны мы работаем по-назарбаевски смело, по-назарбаевски напористо, по-назарбаевски мощно. Өңірдің әлеуметтік экономикалық даму қарқыны туралы президентке облыс әкімі Ерік Сұлтанов есеп беріп, тындырылған істер жайлы баяндама жасады. Айтуынша, бүгінде аймақта ет, сүт, азық-түлік өндіру бағытында құны 190 миллиард теңге болатын 62 инновациялық жоба жүзеге асырылуда. Вагон жасау ісі жолға қойылды. Бұған дейін жұмысы тұралап, сынға ілінген биокиім зауытының жұмысы жақында қайта жанданады. Соңғы 3 жылда облысқа шетелден 460 миллион доллар көлемінде инвестиция тартылған. Өңірде нұрлы жол бағдарламасы сәтті іске асырылып жатыр, деді аймақ басшысы. Жиынға қатысқан қоғам өкілдері де өз ойларын ортаға салды. Үш тілді еркін меңгерген шәкірттерім әлемнің 20 шақты елінде білім алуда. Ал 5 шәкіртім әлемдік деңгейдегі Назарбаев университетінде оқып жатыр. Ең алдымен сізге қаламыздағы Назарбаев интеллектуалдық мектебі үшін жеке ризашылығымды білдіргім келеді. Себебі бізге Англиядан, Швейцариядан, Ресейден келген әріптестеріміз сіздерге үйретерімізден үйренеріміз көп деп таңдайға ақып кетті. Сейчас я ехал и думал, что было 25 лет назад. Я думаю, что казахстанцы так, как сейчас, никогда не жили в истории своей. Так, как сейчас свободно, так, как сейчас дружно, и так, как сейчас мы получили развитие и такую известность во всем мире. И это сделали мы с вами, казахстанцы. С восхищением на нас смотрят, у вас учатся, потому что это стабильная страна, это объединенная, единая страна, уважающая, любящая друг друга.